Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Жапонияға бұл 4-ші сапары. Соңғы рет президент 2008 жылы келіп, маңызды мәмілелерге қол жеткізген еді. Бұл жол экономикалық және әріптестіктің көкжиегін одан әрі кеңейту көзделді. Премьер-министр Синдзо Абе бұл жолы да барыс әнін салтанатымен қарсы алды. Ресми Токионың Қазақстанмен әріптестік орнатқанына келер жылы 25 жыл толады. Достықтың мерейлі жылы алдында екі елдің көшбасшылары көбісті ілгерілетуге бел буды. Әсіресе экономика саласын дамытуға бейіл. Өткен жылы екі елдің тауар айналымы 1,5 долларға жеткен, бірақ әлеует одан да зор. Конечно, основным локомотивом двухсторонних отношений является экономика, взаимная торговля. Мы уделили этому вопросу очень большое внимание. Казахстан – крупнейший торговый экономический партнер Японии в Центральной Азии и наоборот. Как объем нашего товарооборота пока 1,5 миллиарда американских долларов, это не тот уровень, который имеет соответствующий потенциал, и мы будем неуклонно расширять горизонты нашего взаимодействия, в том числе в высоких технологиях, в сельском хозяйстве, атомной энергетике, автомобилестроении и металлургии. Бұл кездесу біздің достығымызды одан әрі нығайта түсетті білемін. Қазақстанның бизнес климатын жақсы білеміз. Жапон компанияларының сіздерде жұмыс істеуіне мүмкіндік мол. Біз мұны ескеріп, екі жақты жұмысты жүйелейміз. Тұрақтылықты тұғыр еткен Қазақстан мен Жапония экономикалық қатынасты мықтауға әзір. Қос тарап осы уақытқа дейін бірлескен жобаларды іске асырды. Инфрақұрылым және өндіріс саласына жапон бизнесмендері инвестиция салды, алайда бұл байланыс алдағы уақытта да нығая түспек. Нақтырақ айтсақ, қос тарап ауыл шаруашылығы, медицина және инфрақұрылым салаларында әріптестікті дамытпақ. Кеңес соңында бірқатар маңызды келісімдер жасалды. Екі елдің көшбасшылары бірлескен мәлімдемеге қол қойды және министрлер арасында да маңызды мәміле жасалды. Соның бірі ендігі жылы Жапония Экспо көрмесіне белсенді қатыспақ.